Ассамблея жылына орай сыр бойлық этномәдени орталық өкілдері қолданбалы өнер бұйымдарының көрмесін өткізді. Үздік шыққан еңбектер жергілікті көркем туындылар галереясына қойылды. Тақырыпты осы өңірдегі тілшіміз Рауан Мыңбаев жалғайды. Сыр өлкесінде 70-тен астам ұлттың өкілін топтастырған 11 этномәдени бірлестік жұмыс істейді. Қазақстан халқы ассамблеясында бірегей құрылымның арқасында олар бейбітшілік пен бірлікті ту етіп, тарихи мәдени құндылықтарын насихаттап келеді. 1937 жылы осы мекенге депортацияланған бізді Корей ұлтының өкілдерін қазақ елі құшақ жая қарсы алды, басымызға пана берді. Содан бері бір тудың астында тату тәтті ғұмыр кешіп келеміз. Бұл біздің нағыз отанымыз. Қолөнер бұйымдары түрлі этнос өкілдерінің сан ғасырлардан бері жалғасқан әдет ғұрыптарынан сыр шертті. Әсіресе корейлер дабылы, еврейлер бас киімі, орыстар ұршығы және ұлттық қоржынымыз сынды туындыларды көпшілік қызыға тамашалады. Көрмеге қолданбалы өнерді енді меңгеріп жүрген жастар да қатысады. Солардың бірі Светлана Пак. Жас өскін өзінің алғашқы көркем туындысын Астана деп атапты. Бұл туындымды маржан тастардан жасадым. Оны Азияда шарасына байланыстырып дайындағанмын. Ассамблея жылына орай өтіп жатқан бүгінгі көрмегі арнайы келіп отырмын. Көркем туындылардың авторлары жиналғандарға ерекше әсер сыйлады. Сан ұлт өкілдерінің қатысуымен өтетін мұндай көрмелер еліміздің рухани және мәдени құндылықтарының насихатталуына жол ашады, дейді ұйымдастырушылар. Рауан Мыңбаев, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда.